Саудагер адам өзінің Алладан тапқан малын міндетті түрде жылына бір рет тазартып тұру керек. Бұл малдың берекесі. Бұл малдың берекесі. Алланың алдындағы ризашылығыңызды табу. Және білесіздер, барлық адам осы мал тауып жүрсе, әсіресе саудагер адам, мысалы енді барынша осы саудам күннен күнге жаңағыдегі жақсы бола берсе деген үмітте болады. Ондай болса, сондай берекелі тірлік істегіңіз келсе, біліңіз, берекені беретін анау кейбір адамдардың сеніп жүрген пластмассадан жасалған Қытайдың құрбақасы емес, аузына тиын тістеп тұрған. Немесе жаңағыдегі кейбіреулердің іліп қойған тұмарлары, кейбіреулердің жаңағыдегі оқып қойған, бір нәрсе қойған, шоқып қойған, әйтеуір не дейді, білмеймін енді, зат көп қой, әйтеуір бір нәрсенің тырнағы, бір нәрсенің құлағы деймін, әйтеуір бір нәрселер жұлып келеді де қоя береді әйтеуір. Соның бәрі береке кіргізбейді, береке, біліп алыңыздар. Әлгінің бейшараның құлағын несіне жұлып алғанын оның ше? Оның біреудің тісін ба, бір тырнағын ба жұлып алған ма? Субханалла, біреу енді сататын тауар таппағасын ақымақ адам тапқан ба әйтеуір. Енді саудаға құрбақаның не қатысы бар енді? Ол бейшара суда тұрса, ол құрбақа қаяқта, сауда қаяқта жатыр. Екеуі, енді білмеймін мен қалай қосып қойған енді. Білесіздер ма? Береке Алланың қолындағы зат ол. Басқа ешкімнің қолындағы зат емес. Алланың қолындағы зат. Ашам десе берекеңізді болмағыр затпен ашады. Қысам десе болмағыр зат емес, миллиондап жаратып табыс тауып жатсаңыз да, Алла бермесе, сол күй берекесіз болып кетесіз. Мен көп адам танимын сондай.